Баршаңызға сәлем! Бүгін тағы да Аллах Тағаланың қалауымен сіздермен қауышып отырмыз. Осыған дейін біз Аллах Тағаланың 1 мен 45 аралығындағы көркем есімдерінің қасиеттерін айтқан болатынбыз. Ендеше осы видеода 46 мен 48 аралығындағы Аллах Тағаланың көркем есімдерін айтатын боламыз. Алдымен каналға тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, видеоға лайк басып, видеоны пайдасы тиер деген достарыңызға жіберуді ұмытпаңыз. Аллах Тағаланың 46-шы көркем есімі Әл-Уәси, кең пейілді, бәрін қамтушы, толық мағынасы қоршап алушы, толтырып салушы. Ол өз құлдарын ризықтарымен бөлейді, мәрхаметін тақуа құлдарына төгіп байытады екен. Ал Әл-Уәси есімінің қасиеттеріне келетін болсақ, Әл-Уәси деп көп қайталап жүрген адамның